Бизнес және билік өкілдері арасында ашық әңгіме өрбіді. Қала әкімі Ильяс Испанов жергілікті кәсіпкерлермен кездесті. Басқосуда көкейкесті мәселелер талқыланып, ұсыныстар тасталды. Кездесуге кәсіпкерлердің жоғын жоқтап, мұңын мұңдайтын облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасы мұрындық болды. Бәріміз қаланың тұрғынымыз, біріншіден, екіншіден сол қаланың тұрғынына септігін тигізіп, жағдайды одан да жақсарту үшін біріншіден бизнестарын жүргізіп, соның арқасында қызмет көрсетіп, ал екінші жағынан ол қалалық бюджетке салық түсіп, сол түскен салықты бірге ықшамды орындап, көптеген іс шараға қаруға мүмкіндік береді деген мен сенімдемін. Сондықтан бірге жұмыс істеуге шақырамын. Әрдайым шығып жатқан сұрақтарды дер кезінде шешетін болсақ, онда сіздердің де жұмыстарыңыз өрге домалайды, біздің де халықтың сенімі артады. Кәсіпкерлерге қолдау көрсетіп, мүддесін қорғайтын облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасына биыл 200-ден астам өтініш келіп түскен. 114 кәсіпкердің құқығы қорғалған. 2 жыл бұрын ашылған кәсіпкерлерге қызмет көрсету орталығында 2300 субъектіге 3000-нан астам қызмет көрсетілген. Кез келген кәсіпкерлердің өзінің бір идеясын ойлап, арқылы жобаны іске асыру мақсатында әрине ең бірінші туындайтын ол жоба қай жерде іске асырылады. Яғни жер мәселесі, немесе сонда салынатын құрылысқа байланысты ғимарат мәселесі. Одан кейін әрине ол жобаны жүзеге асыру үшін қаржы керек, қаржы мәселесі. Одан кейін ол жобаны ары қарай жүзеге асыру барысында туындайтын әртүрлі құжаттарда келісім алу мәселелері, әртүрлі мемлекеттік органдардан. Одан кейін әрине ол жобаны іске асырған өзінің шығарған өндірген өнімін өткізу. 20-ге жоқ бизнес өкілдері шахар башысына көкелеріндегі сұрақтарын қойды. Солардың бірі көшелерде тоқтауға болмайды деген жол белгілерінің орнатылуы. Көліктердің келіп кетуіне тосқауыл болған жол белгілерін шағын дүкен иелері алып тастауды сұрайды. Өйткені дүкенге тауар әкелген көліктер үшін жағдай қиын болып тұр. Сатып алушылар да келмейді. Когда эти знаки устанавливали, он согласен, мы согласны, что это было требование времени, чтобы людей научить уважать. Тоқтауға болмайды деген жол белгілері жүргізушілерді тәртіпке шақыру мақсатында қойылған, алайда онымен күн сайын тәртіп сақшылары айналысу керек. Егер ол белгілерді қайта алып тастасақ, баяғы күйімізге қайта түсеміз. Бейберекет тоқтаған көліктер жол бойында кедергі келтіреді. Шахар басшысы Ильяс Испанов кәсіпкерлерді алаңдатып отырған мәселелерді шешуге уәде берді. Ал Нұрлыбек Мұқановтың айтуынша, өңірімізде шағын бизнеспен айналысуға ынталы жастар көп. Жаңа технологияға құрылған жоспарлар жеткілікті. Дегенмен жастар бизнесті бастау мен жүргізу жолдарын үйреніп, біраз тәжірибе жинауы қажет. Ол үшін облыстық атамекен кәсіпкерлер палатасында түрлі бизнес дәрістер өткізіледі. Әсел Салимова, Әлім Жамалдабеков, Тәулік.